Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы бойынша облысымызға Қазақстан Республикасы қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бейбіт Атамқұлов жұмыс сапарымен келді. Министр жұмыс сапары барысында Батыс Қазақстан машина жасау компаниясы акционерлік қоғамында және Зенит зауытында болып қорғаныс істері өнеркәсібінің жай-күйімен танысты. Қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсіп министрі Оралдағы осы сала бойынша өнім өндіруші кешендерде болып ақпаратпен қанықты. Бейбіт Атамқұловтың алғашқы ат басын тіреген өндіріс орны Батыс Қазақстан машина жасау компаниясы акционерлік қоғамы болды. Ол көмірсутек шикізатын өндіретін және тасымалдау саласында пайдаланылатын құрылғылармен танысты. Еліміздегі кеме жасайтын бірден бір кәсіпорын Оралдың Зенит зауытында болған сәтінде де саладағы ілкімді жобаларды көріп білді. Өткен жылдың қорытындысы бойынша өңіріміздегі өндіріс орындары жалпы суммасы 20 миллиард теңгенің өнімін өндірген. Бүгінгі кездесуіміздің себебі елбасының индустрия 4.0 модернизациялы отандық ірі кәсіпорындарды жаңа талаптарға сәйкес бәсекелестікке сол дәрежеге шығару үшін қандай іс-әрекет жасауымыз керек. Елбасының жолдауынан туындайтын және осы жақында елбасымыз біздің өңірге іссапарында берген тапсырмаларды орындау мақсатында арнайы келіп отыр. Сондықтан құрметті Бейбіт Бәкірұлы, құрметті әріптестер, қош келдіңіздер Ақжайық өңіріне. Сіздердің келулеріңіз, зауыттарды барып танысуыңыз бұл біздің зауыттарға үлкен қолдау болады деген біз жоғары сенімдеміз. Облыс әкімдігінде жабық есік жағдайында өткізілген кеңесте министр Атамқұлов қорғаныс өнеркәсіп кешенінің алда тұрған міндеттері туралы айтты. Мемлекет басшысы Батыс Қазақстан облысының дамуына ерекше көңіл бөліп отыр. Бір ай бұрын елбасы сіздерге іссапармен келген болатын. Бірқатар кәсіпорындарға, оның ішінде қорғаныс өнеркәсібі кәсіпорындарына барды. Сондай ақ біздерге қорғаныс өнеркәсібі кешенінің кәсіпорындарын жүктемелеу бойынша бірқатар нақты міндеттер қойды. Кеңес соңында осы сала басшыларына азаматтық өнімдерді жергілікті жерде өндіріп қана қоймай, сапалылығына аса назар аударуды тапсырды. Бұл бағытта мемлекет тарапынан қолдау көрсетілетіндігін айтты. Ұлықпан Ерен, Рүстем Ишанов, Ильдар Аюпов, Ақжайық арнасы.